Тамыздың 10-ы ұлы ақын, ағартушы, қазақ әдебиетінің негізін салушы Абай Құнанбаевтың туған күні. Данышпанның 173 жылдығы қарсағында Жас Отан жастар қанатының белсенділері Абайды оқы 25 жобасын бастап отыр. Аталған шараның аясында теріскейде де бірқатар акциялар өткізіледі. Соның алғашқысы «Ақылдың кілті» атты интернет шарасы. Аталған бастаманың барысында қазақстандық жастар әлеуметтік желілердегі өз парақшаларында ұлы ақынның суреті мен оның қаламынан туған шығармаларын жариялап бөліседі. Посттар Абайды таны хэштегімен белгіленеді. Қазірдің өзінде Facebook, Instagram парақшаларында осы тақырыпта 100-ден астам пост шығып үлгерген. Әлеуметтік желілерде салынған посттар арқылы жастар өсіп келе жатқан кішкентай біздің іні қарындастарымыз Абай Құнанбаевтың қандай ақын болғанын және де қазақ әдебиетіне қандай үлес қосқанын біле алады. Және де тағы да осы Абайды оқы 25 атты жобасының ішінде біз Абай Құнанбаевтың шығармашылығына арналған квест ойынын өткізетін боламыз. 4 тамыз күні өтетін квестке барша қаламыздың жастарын, оқушыларын шақырамыз. Бұл квестке әр адам қатыса алады және де біздің әлеуметтік жүйелерде бізбен хабарласып, біз қай жерде және қалай өтетінін жайлы толық ақпаратты бере аламыз. Қорытындысы бойынша 1-2-3 орын алған командалар, топтар бағалы сыйлықтармен және де алғыс хаттармен марапатталады.